Жыл басы. Ең ерте заманда хайуандар жыл басы болуға таласыпты. Сонда жылқы айтыпты: мен алысты жақын қыламын, күшімді көреді, сүтімді ішеді, қылма шейін арқан, жіп еседі. Адамға менен пайдалы мал жоқ, жыл ағасы мен боламын, дейді. Түйе айтады: сен адамдардың жұмысын қылсаң, сұлы, шөп асайтын тамағың үшін құл болдың. Міне, мен сен көтере алмайтын ауырды көтеріп, неше айшылық алыс жерлерге барамын. Аш болдым деп арпа, сұлы сұрамаймын. Көде болса көде, жусан болса жусан, не кез келсе соны қорек етіп, табылса су ішіп, табылмаса шөлде де жолға жүре беремін. Жыл басы болу маған лайық. Сиыр айтады: адам егін ексе менімен егеді, сүтімді ішеді, құрт май істейді, жыл басы болу маған лайық. Сонда қой айтады: мен болмасам, қазақ үйін немен жабар еді? Жүнімді алып киіз басады, жабағымнан киім тігеді, арқан, жіп еседі, сүтімнен құрт май алады. Шаруаға менен пайдалыларың жоқ. Ит айтады: мен болмасам, сендердің көбіңді не ұрлап, не қасқыр жеп тауысар еді. Мен сендердің баршаларыңның бақташыңмын. Дұшпан көрінсе үріп, абалап, иеме хабар беремін. Сонда тауық айтады: мен болмасам, кісі ерте жұмысына бармай ұйықтап қалар еді. Мен ерте тұрып, таң атты деп шақырып, хабар айтамын. Кеш болса, жатар мезгіл болды деп тағы шақырамын. Сонда тышқан не айтарын білмей тұрады да, бір түрлі қулық ойлап, жиылған көпке айтады: бұл таластан еш нәрсе өнбес, жылды қарап тұралықта, кім бұрын көрсе, сол жыл басы болсын. Өзгелері қарап тұрғанда, түйе өзінің бойына сеніп, менен бұрын кім көреді, деп тышқанның сөзін қостайды. Бәрі қарасып тұрады. Біраздан соң тышқан жорғалап түйенің өркешіне шығып отырады. Көп хайуан таласып, біз көреміз деп тұрғанда, ең биікте отырған тышқанды көріп, еш нәрсе демепті. Сонан соң жылды бәрінен бұрын тышқан көріп, хабар беріп, жыл басы болыпты. Түйе бойына сеніп, құр қалыпты.